Өңірдегі барлық оқу орындарын тексерген атыраулық прокурорлар балаларға қылмыскерлердің сабақ беріп келгенін анықтады. Дәлірек айтсақ, тексеру барысында сот белгілеген мерзімін өтемеген, не соттылығы алынбаған адамдар білім беру орындарына жұмысқа қабылданған. Олардың арасында адам өлтірген, денсаулығына қасақана зиян келтірген және зорлық-зомбылық жасағандар болған. Сондай-ақ, бұрын жемқорлық әрекеттері үшін жауапқа тартылғандардың мектеп директоры сияқты лауазымды қызметке қабылданғаны анықталды. Тексеру нәтижесінде 5 мектеп басшысы, 1 бас есепші, 5 ұстаз, 4 жаттықтырушы және 10 техникалық қызметкер қызметінен босатылды. Тексеру қорытындысымен анықталған заңбұзушылықтар бойынша облыстық прокуратура органдарымен заңбұзушылықтарды жою туралы ұсыныстар енгізіліп, қорытындысымен еңбек заңнамасын бұзуға жол берген кінәлі тұлғалар тәртіптік және әкімшілік жауапкершіліктерге тартылды.